өзін өзі көлік астына тастамақ болған оқиға тіркелді. Әбден қиындыққа толы өмірінен шаршаған азамат осылайша өзіне қол жұмсамақшы болған. Өміріне түңілген азамат осындай қадамға амалым жоқтан бардым дейді. Что, зачем жизнь моя такая дурацкая? Ну, как отверженный хожу вообще. Не знаю, куда ни туда. Ходил по городу. Все смотрят, я тут такой, куда спрятаться. Работаете вообще? Есть работа? Нет, не сейчас, не работаю, жить негде. Екі ортада газель жүргізушісі кінәлі бола жаздады. Ол өз кезегінде тежегішті уақытында басып үлгерген. Оқиға басына келген дәрігерлер әлгі азаматты қарап, оның жарақат алмағандығын мәлімдеді. Дене жарақат жоқ, психологический здоровый, сөзі дәріне жоқ. Жүрегім Енді осы әрекеті үшін тәртіп сақшылары көлік астына түспек болған азаматты аудандық полиция бөліміне жеткізетін болады. Онда оған қатысты қандай шара көрілетіні қаралады. Дулати көшесінде тіркелген жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары аяқталуға жақын қалды. Еске сала кетейік, мұнда жолды бөлісе алмаған жүргізушілер көлік апатына ұшырайды. Мұнда Мерседес пен Галант автокөліктері соқтығысқан еді. Әмбебі полицейлермен жүргізілген рейттік шера барысында күнгірттілген автокөліктер тоқтатылды. Мәселен, мұна ВАЗ 21-04. Құжаттарын қазір әнісі әкет бәрін түгілді көрсетіп беріп отыр қазір. Қазір қаттама толтырып отыр, әкін үшін қаттама. Бағынбаушылық жағдайлар жоқ. Заң аясында заңды түсінді. Ал Пассат жүргізушісін 866 автоэкипаж қызметкерлері байқап тоқтатқан. Бұл көліктің де алдыңғы терезесі күңгірттелген болып шықты. 866 экипаж өз бағытына келе жатып, көк түсті автокөлік күңгірттелген болғандықтан, сол бойынша автокөлік тоқтату барысында өзінің құжаттары түгел болмағандықтан айыптұраққа кеп орналастырдық. Және де өзіне тиісті хаттамаларын күңгірттелген, және айыптұрақ бойынша хаттамаларын толтырды. Екі жүргізушіге де қатысты әкімшілік бұзушылық кодексінің ережелерін бұзған үшін тиісті хаттама толтырылып берілді. Созақ аудандық полиция бөлімінде мейрам күніне орай тир ашылды. Енді осы атыс орынның көмегімен тәртіп сақшылары күнделікті жаттығу өткізуге мүмкіндік алды. Тирдің ашылуына аудандық полиция бөліміне жергілікті билік өкілдері көмектескен. Аудандық бюджеттен құрылысқа 10 миллион теңге бөлінген.